Ал кеттік. Сәлем достар, бұл видеоны мен қазақ тілді аудиторияны ренжімесін деп қазақ тілінде түсіруге шешім қабылдадым, бірақ астында орысша субтитрлер болады. Блогты бастағаныма аз ғана уақыт болды, бұған дейін мен тек қана Мерке және Байжансай туралы видео түсірдім, үшінші блог ол Түркістан туралы видео болды. Ең көп просмотр жинаған, бірақ сіздерге айтқым келіп тұр, бұл блогтың басты мақсаты просмотр немесе подписчик жинау емес. Бұл блогтың басты мақсаты еліміздегі тарихи, киелі, табиғи жерлерді көрсету арқылы адамдарда өз еліне деген сүйіспеншілікті, патриоттық сезімді ояту. Сонымен қатар эко-мәдениетті қалыптастыру. Біздің сондай керемет көрікті табиғи жерлеріміз бар, осы жерлерді біз қорғап, аялап, бірге қамқорлық жасауға үндеу менің блогымның ең басты мақсаты болып табылады. Түркістан туралы видеоның астында сіздер маған сондай жылы пікірлер, тілектер қалдырдыңыздар. Сол себептен ең алдымен осындай күшті қолдауларыңыз үшін сіздерге көп рахмет айтқым келіп тұр. Комментарийлерде адамдарда көптеген сұрақ туындады. Ұлтыңыз кім? Қаншадасыз? Қай қаладансыз? Қазақша қайдан үйрендіңіз? Отбасы мүшелеріңізбен таныстырсаңыз деген ұсыныстар түсті. Бұл блогта осы сұрақтың барлығына сіздер жауап ала аласыздар, және мен өзімнің өмірім туралы айтып беремін сіздерге, және отбасымның барлық мүшелерімен таныстырамын. Бізбен бірге қалыңыздар, өте қызық болады. Ал кімнен бастаймыз? Әрине, кеттік! Атым Мария, Тараздан. Таразда туылдым, білім алдым, Қазақ-түрік университетін бітірдім педагогика факультеті география мамандығы бойынша. Ал қазіргі уақытта мектепте мұғалім болып жұмыс жасаймын, географпын. Ал жұмысқа келдім. Пандемияға байланысты сабақтың жартысы офлайн, жартысы онлайн. Сәлден кейін қазір сабағым басталады. Мынау бөлмеде мен жұмыс істейм. Ар жақта мен компьютерім тұр, сабақ жоспарын жасаймын, жұмыстар тексерем, қоңырау. Оқушылар выпускнойға дайындалып жатыр. Кедің подписчиктарына привет. Мен қателеспесем, мынау менің 300-ші подписчигім. Сен ба? Нет, мен 297 или 97. В общем, мыңға дейін добивать ету керек. Давайте. Все. Біреу ұялып отыр мына жерде. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға, деп ұла бай айтқандай, мен өзімді өте бақытты сезінемін, өйткені бұл өмірде мен сүйікті ісімен айналсам. Ал жұмыстан тыс уақытта мен өзімнің Instagram және TikTok парақшаларымды жүргізем, достарменен кездесем, және аптасына үш рет флай йогаға қатысамын. Қысқаша менің өмірім туралы жалпы осы. Мен көп ұлтты отбасында дүниеге келдім, қазір отбасы мүшелерімен сіздерді таныстырам. Әкешімнен бастаймыз. Әкем аты Магомед, ұлты Қарашай. Қарашай ол солтүстік Кавказдағы түркі тобына жататын халық. Әкемнің жанұясы 1943 жылы Карачаево-Черкесиядан Қазақстанға депортацияланды. Неге екенін білмейм, бірақ комментарийлерде көп адамдар менің әкемді Турцияның президенті Реджеп Тайып Эрдоганмен салыстырды, ұқсатты, ал қазір мен сіздерге әкемнің жас кезіндегі суретін көрсетем. Біздің аймақ фосфориттерге бай. Және еліміздегі ең ірі фосфор өндейтін өнеркәсіп біздің облысымызда орналасқан. Менің әкем осы өнеркәсіпте ауыр көлік жүргізушісі ретінде жұмыс атқарады. Тағы да бір қызықты факт, менің әкем 2019 жылы Чувашияда Чебоксары қаласында өткен халықаралық бульдозеристердің сайысына қатысты. Привет! Я с Казахстана, города Тараз. Ой, я моя. Салем, жаным. Салем, жаным. Қалайсын? Жақсы, жаман емес. Атың кім? Майя Ивановна. Қаншадасын? 55-темін.
Жап жас екенсің ғой? Иә, жап жасмын. Қар емеспін әлі. Сен не жұмыс жасайсың? Бәрі тірлік бар, соны жасаймын. Үйді жинаймын, тамақ пісіремін. Анау иттер, мысықтар бар, оны қараймын. Өсімдік. Гүл, өсімдік. Гүл бар, иә. Агарот. Немере? Немере да өсірем. Қанша немерең бар? Үш немерем бар, үш қыз бар. Султана, Лана, Адема. Ай, машалла. Ал менің мамаммен таныс болыңыздар. Майя Иван қызы. Ұлты орыс, пападан 9 жас кіші. Үйленгеннен кейін қарашайлардың тек салттарын, дәстүрлерін ғана емес, сонымен қатар дінді де қабылдады. Қазақша жақсы түсінеді, сөйлеуге де тырысады. Сүйікті ісі гүл егу, бау-бақша және тоқу. Здесь у меня ежевика посажена, садовая, крупная, большая. Вот, в том году она уже нам много плодов дала, мы заморозили, нам почти на всю зиму хватило. Вот здесь у меня вишня посажена. Вот здесь вот желтая малина, желтая. Вот здесь клубника кусочек посажен, там вот персик. И вот здесь вот большой виноградник у меня, но в том году тоже молодой, в том году плоды давал. Надеюсь, в этом году тоже будет хорошее. Посмотрите, кто скажет, что 10 минут назад этот человек огород сажал. Менің жалғыз ғана бауырым бар. Отбасыда біз екеуміз. Таныс болыңыздар. Менің інім. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Атың кім? Менің атым Малик. Қаншадасың? 30-дамын. Маған кім боласың? Сенің братишкем боласың. Қандай кузен ба, туған ба? Туған братишкасы. Не жұмыс жасайсың? Мен зауытта жұмыс жасайсың. Қандай жұмыс? Кип-поп жасайсың. Контрольное измерение приборов и автоматики. Да, кое-кто вообще не любит сниматься. Маленький бреу, ассаламу алейкум, здесь ол талып қалат. Көрсетейм ба сіздерге? Ассаламу алейкум. Салам алейкум. Атың кім? Алейкум. Алейкум ассалам. Менің оқырмандарыма не айтасың? Бәріміз бір шаңырақтың астында тату және бейбіт өмір сүрейік. Аумин. Аумин. Біздің гаражды көрсетейін. Мынау папаның мешінесі. Мынау келіндікі. Мынау інімдікі. Менің атым Сауле. Мен бұл үйдің келінімін. Жасым 18-де. Елім Қожа. Сәуле Маликтің әйелі. Біздің үш гүліміздің анасы. Сәуле емханада дәрігер болып жұмыс жасайды. Міне біз қалаға шықтық. Мама мен келін қазір спортқа барады, мама бассейнге, келін джимге барады. А мен өз тірліктеріммен қалаға. Привет, девочки. Привет. Как вас зовут? Алана Султана. А кто из вас старше? Я только на 5 минут помогла. Она через 5 минут. А вообще, я веду дома себя как старшего. Ну, я не виновата, то, что я хочу побегать по дому и там все разбросать. Где вы учитесь? В школе, гимназии Инджу. Вам нравится там учиться? Да. А как вашу учительницу зовут? Анастасия Павловна. А вы любите свою учительницу? Да. Что бы вы передали бы моим подписчикам? Чтобы вы всегда были здоровы, чтобы никогда не болели, чтобы ваша семья была всегда счастлива, и особенно бабушки с дедушками, и ваши родители не болели, и чтобы у вас все было хорошо, чтобы никогда не было
между семьи разводов там, чтоб все были счастливы, здоровы, чтоб никогда не ругались. Машалла, молодец, Алана, а ты что хотела бы сказать? Желаю, чтобы вы больше ездили куда-то, и желаю вам больше счастья и больше любимой погоды вашей. Привет, подписчики, меня зовут Кошка Родинка. Я только что пожирала, бабушка очистила рыбу, я только что пожирала. И теперь, как принято у кошек, я лежу и храплю здесь. Я ем. А ты кем? Адема. Канча дасын? 4. Казахша айша? Канча бул? 1. 1, 2, 3. Ой, молодец, Диана. Передай что-нибудь моим подписчикам. Привет, подписчики! Адема, торт каяқтан алдым? Кім берді? Пакет берді. Осымен таныстыру блогы аяқталды. Қортындылай айтқанда, біз өз туған жерін сүйетін, саяхаттауды жақсы көретін қарапайым қазақстандық отбасымыз. Егер сұрақтарыңыз қалып жатса, комментарийлерге жазып сұрасаңыздар болады. Рамазан айы құтты болсын, оразаларыңыз қабыл болсын, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.